Брейк-данс және хип-хоп жанр бойынша сынға түскен 6 би тобы да жоғары деңгейде өнер көрсетті. Бірі музыкалық әуенге сай билеп, түрлі техниканы да орындаса, енді бір топ трикс және өзгеде трюктарды орындап көрерменді таң қалдырды. Би-батл би фестивалінің қызғалдақ субұрқағының алдында өткені де текке емес дейді ұйымдастырушылар, себебі қызғалдақ шымшаһардың символы. Аталған фестивальде қала күніне орай балалар жылында арнайы ұйымдастырылып отыр. Жалпы осы Шымкент қаласына сыныптан түс үйірмелерінің 74% оқушылары қатысып отыр. Оның ішінде спорт, мәдениет, өнері болса, дәл би жүйесі бойынша бүгінгі таңда небәрі 18% оқушыларды қамтып отырмыз. Осы би өнерінің ішінде әсіресе мына заманауи үлгіге байланысты спорттық билерге және сонымен қатар брейк-данстарға, спорттық мәдени үлгісіндегі билерге баулу мақсатында балалардың, жасөспірімдердің сұранысына сәйкес бүгін осындай бір іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Әрине, бұл іс-шара бірінші кезекте балалардың өзінің қалауымен болған дүние. Негізгі мақсат бұл бидің өнері мынау осы әлемдік үлгідегі әлемдік жастардың билеп жүрген би өнері болып отыр ғой. Дегенмен де бұның негізгі түпкілікті мақсаты спорттық мәдениетке келіп сайысады. Байқаудың басты мақсаты жастарды, өскелең ұрпақты спортқа, өнерге баулу дейді ұйымдастырушылар. Қазіргі би өнерінің үлгілерін және оның негізгі ережелерін орындаған қатысушылардың өнерін халық жоғары бағалады. Мәдени шара аясында Қазына, Еркетай би тобының бүлдіршіндері де арнайы биін билеп, сүйікті шаһарын туған күнімен құттықтады. Біз қазір би билейтін боламыз. Бидің аты Шым қаланы туылған күнімен құттықтаймыз. Бізде 20 қыз бала бар. Біз бұл биді бүгін ғана үйрендік. Мен биге қатысқаныма 4 жыл болды. Шымкент қаласын туған күнімен құттықтаймыз! Сайыс нәтижесінде брейк-данс шоу бағдарламасы бойынша бірінші орын степ-ап тобына бұйырды, ал екінші орынды джангл тобы қанжығасына байлады. Хип-хоп бойынша жүлделі орында рия тобы еленді. Жеңімпаздарға қаржылай сыйлық пен арнайы дипломдар табысталды.